Я өзімді жаптым қазір, әдет сәресін ішіп алдым. Мен жаңа удалить еткен стористарды удалить еттім ғой енді. Потому что менде адамдар взлом жасаватыр. Адамдар болғанда солар ғой явно. Алдындағыдай сим-картамды восстановить етіватыр ана жақтан, то ананы істеватыр. Енді не получается болыватыр. Үшінші рет уже қайтарып алдым қазір да, бір түннің ішінде. Так что, бірақ мен бұл істі былай қалдырмаймын, естеріңде болсын. Мен соған жабысып қалдым, сол бәлені сала бермесші деп ше. Короче, этот, ұмытайын десең, ұмыттырмайды ғой осылайша. Так, значит, оларға фейк страница мен әр нәрселерді жазуға болады екен. Менің прямойымды, абыройымды төгуге болады екен. Не за что. Дейінші иә, а маған болмайды екен да оларды сторисқа салуға да. А мен сонда ладно ладно деп баяғыдай көніп жүрмін, никак онда ешқандай көнбеймін. Ендігіде басымнан бірде бір артық сөз асырмаймын, естерімде болсын. Енді маған Сапар айтады, біз уже мен енді заявление жаздым ғой ажырасуға. Сапар айтыватыр, Декорай айтыватыр, звондап, то бауыры звондайды, то анау звондайды деп жатыр да маған. Стористер алып тастасын деп. Енді Сапар звондап айтып жатыр ғой енді. Мен айттым, Сапар сен оған айт дедім звондаған кезде. Диана, мен сені салып жатқан жоқпын лично де. Біз екеуміз қазір бөлек тұрамыз. Сен претензияң болса өзіне айт деп, айтпайсың ба десем. Енді айттым дейді, сосын номерімді, менің номерімді бер оған дедім. Сосын ол мен номерімді берген екен, давай мен маған номерін бер деп өзім сұрап алдым Диананы. Потом звондадым, алды, бір уақытта алло дедім, үндемейді, алло уже секундтар кетіп жатыр. И уже сразу білдім үндемегеннен сол екен. Сөйлесейші Диана дедім, потом оқып қой телефонды, сосын WhatsApp-қа кіріп резко суретін қарасам сол екен. Потом жазып жатыр едім, уже мені блокировать етіп үлгерді да. Сурет өшіп қалады ғой енді ше. Неге деймін да, вот неге оған звондап айтып анан үйтсінші деп жертва болмай маған неге шықпайсың? Бағанағы бірінші салған суретім, жазып салдым ғой который.